Assalomu alaykum qazaq eli. Men bugün 4-chi Ақпан 2021-chi yil tüskü saat 14:00. Xitoy Xalq Respublikasidan qo'nis aударған Gulsxan Domalay qizi туралы айтатын боламын. O kişi 1973-chi yili sol Xitoydagi Şinjan ülkesinde dünyaya kelgen 2005-chi yili Қазақстанның Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданына қоныс аударған, сол жерде 2011 жылға дейін өмір сүрген. Кейін 2011 жылы Астанаға келіп көшіп келген. Сөйтіп 2011 жылы Қазақстан Астанадағы Ұлттық Академиялық кітапханада кездейсоқ танысып қалдым. Сол кезден бастап 2018 жылы Қытай жаңағы Түркияға қоныс аударғанға дейінгі шығармашылық тығыз қарым-қатынаста болдық. Ол кісі бірнеше рет сол Ұлттық Академиялық кітапханада Үмітхан Дәуренбек қызының рұқсатымен бірнеше рет кітаптарын тұсаукесерін атап өтті. Бүкіл зиялы қауым өкілдері келіп қошеметіне бөленді. Қытай Халық Республикасы Қазақстанның жаңа ақын қыздарының жинағын қос бұрым деген жинақты шығарды. Махаббат пен қауадат деген кітабын оқып шыққанбыз. Өзінің өмір туралы жазған. Және де оқсы бөтен бір кісінің қызын өзінің бауырына басып, өзінің бір ұл, бір қызы бар. Соны бөтен біреудің қызын асырап, соның анасына тапсырғанда көзіміз көрді, құлағымыз естіді. Және де жүрген жерінде көтеріңкі көңіл күймен үнемі қазақ десе қабырғасы қайысып, қазақ десе ішкен асын жерге қоятын әпкеміз рухани жаңғыру аясында ауыл партиясымен бірге отырып Тарбағатай өңіріне барып бір апта біз зиялы қауым өкілдері 2017 жылы жаз айында Шотай батырдың 300 жылдығын сол Шығыс Қазақстан облысы қарасы Ақжар ауданына барып тойлап қайтқанымыз белгілі. Сол кезде бүкіл бір автобус зиялы қауым өкілдері соған қатысып, сол жерде мәре сәре болып, әмпе жәмпе болып қайтқанымыз да сол Гүлсхан Домалай қызының арқасы деп ойлаймын. Одан тыс осы жердегі зиялы қауым өкілдерінің басын қосып, қаншама рет ауыл партиясымен бірге отырып, ақын қыз жігіттердің басын қосып жүрген тікелей мұрындық болған сол Гүлсхан Домалай қызы. Содан 2019 жылы 25 қарашада маған хабарласып, ертең 26 қараша 2019 жылы Германиядан Өмірхан Алтын ағамыз келеді. Және де осы Қазақстанда тұрып жатқан Қытайдан қоныс аударған ағайындардың сол Қытайдағы ағайын туыс бауырлары, әкесі, біреудің анасы, ағасы, інісі сотталып жатыр. Үйрету лагерлерінде қиналып, геноцид көріп жатыр. Соларды біз баспасөзге жарияламақшы болып жатырмыз. Сен келіп басқарып берсең, соны жүргізіп берсең болады деп егесін. Ертесіне бардым. Барып бірінші сөзді сол Өмірхан Алтын ағамызға бердім. О кісі етекжейін барлығын түбегейлі қопарып, қазіргі Шыңжаңдың ері негізі қазақтың сан ғасырлар қалыптасқан атақоныс екенін карта арқылы түсіндіріп берді. Одан кейін қоғам және қайраткер ақын ағамыз Бақытжан Тобаяқов сөйледі. Одан кейін міне марқұм болып кетті профессор Қуандық Шамақай ағамыз сөйледі. Кейін Гүлсханның өзі баяндаманы ақырын на дейін жеткізіп майдан қыл суырғанда айтып берді. Қаппар Ахат деген Қытайдан көшіп келген ағамыз сөйледі. Содан кейін бүкіл құжаттарда жаңағы суреттерін ағайындардың барлығын жинап Европарламентке апарып тапсырамын дегесін, апаратын көлік болмағасын, менің көлігіме отырып Өмірхан Алтын ағаны мен өз көлігіммен апарып Европарламенттің алдына апарған кезде ол жер түскі асқа шығып кеткен екен. Түскі сағат 3-те келеді деген соң шыға берісімізде бұқара ақпарат құралдары сол жерде ішкі істер министрлігінен де 3-4 адам камерамен жүр екен. Азаттық, 31-ші арна, ТКТК, Евразия каналының журналистері жүр. Одан тыс жаңағы Қытайдан
зардап шегіп жатқан ағайындардың бір 50-60 шақты адамға және сол жерде де өзінің енді мен білмеймін оларға бес бересі алты аласым жоқ танымайтын бір кісілер плакатта шал кет, саяси тұтқындарға бостандық, диктатор кет деген плакаттарды асылып жүр екен бір 50-60 шақты адам. Олар енді Аблязовтың тобы екен, білмеймін ғой енді мен қатысым жоқ. Со жерде жүрген соң, менің атым Талғат, Астана қаласының әкімінің орынбасарымын деп бір жігіт жаңағы дауыстап айқайлап жүрді. Қазір бұл жерден кетіңіздер, бұл заңсыз жиналған жиын, митинг, кетіңіздер, кетпесеңіздер қазір полиция алып кетеді деп айқайлап жүрді. Сол кезде Өмірхан Алтын ағамыз жаңағы журналистерге қысқаша неге келгенін айтып берді. Одан кейін мен айттым. Жоғарыдағы аға көкелеріміз ай қарап отыр ма? Қазіргі таңда Қытайда Халық Республикасында Шыңжаңда болып жатқан геноцид біздің елімізге ертең келмесіне, болмасына кім кепілдік береді деген сияқты айттым. Сосын екеміз Өмірхан аға екеміз көлікке отырып, ол кісіні апарып тастадым үйіне. Қонақ үйіне. Сөйтіп тарап кеттік. Содан 2 апта өткен соң 9-шы желтоқсан 2019 жылы көлігімде 3 баламды домбыраға апарып көлігімде отырсам Ильяс аға лейтенант Ильяс Мақсат деген жігіт келіп көліктен шығып Сарыарқа аудандық РУВД-ге барып қол қойып кетсеңіз болады аға дегесін бардым. Барып кешке дейін отырып маған сот келді 10 тәулікке қамалдым. Менімен бірге 46 адам отырды. Оның қатарында жаңа Қытайдан келген қаппар Ахат болды ағамыз. Сөйтіп 10 тәулікке отырып шыққанымыз бар. Одан кейін енді Гүлсхан Домалайқызы Қытай Түркияға кетіп қалды. Өмірхан Алтын Германиясына кетіп қалды. Біз қалдық. Жалпы ол кісі туралы айтатын болсам, ол кісінің жүрген жерінде қазақ десе қабырғасы қайысып, қазақ десе ішкен асын жерге қоятын үнемі қазаққа жанашыр әпке деп білем. Ол кісі әр қазақтың қызы сол Гүлсхан Домалайқызы сияқты болса, жалпы бұл жерде мен ол кісіні мақтап, е болмаса ол кісіге бір ол кісіні қорғаушысы да ешкімі де емеспін. Бес бересі алты аласым жоқ. Ол кісі өмірімде осынан 10 жылғына бұрын бірінші мәрте бұл жалған дүниеде Гүлсхан Домалайқызы деген Қытайдан келген қыз бар екенін мен 10 жыл ғана бұрын білем. Одан алдын мен ол кісіні өмірімде көрмеген, танымаған, білмейтінмін. Сондықтан ол кісі туралы тек қана жақсы лебізімді білдіргім келеді. Өйткені адамгершілігі мол, қарапайым, кішіпейіл, үнемі көтеріңкі көңіл күйде жүреді. Қазақ десе шырылдап, ара түседі. Сондай әпке басқа Окс туралы ешқандай жамандыққа қимаймын. Өйткені Қоянды да үй салған кезде қазақтарға үйлерін тартып алып жатқан кезде 2015 жыл болса керек. Сол кезде бас көтеріп, сол жерде қорақ-бұрат қалдарын шақырып, сол жерде біраз ненің басқасында жүргені белгілі. Өйткені баспасөзге шырылдап ара түсті қанша қазақ сол кісінің арқасында үйлі болып қалды. Үйлерін о баста көшіп келген Қытайдан, Моңғолиядан, Өзбекстаннан келген оралмандардың мұңын мұңдап жоғын жоқтады сол кезде де. Бұл бар айтарым осы. Сіздермен болған Жұмамұрат Кеңесұлы Шәмші. Жақсы күндерді көрсек, Алла нәсіп етсін. Сау болыңыздар.